Ел ішінде тың идеяларды, тиімді жобаларды анықтауға арнайы елордадан аттанған инновациялық форсаж автобусы Шымкентке жетті. Аймақтарда ғылыми жаңалық іздеп жүрген технологиялық даму жөніндегі ұлттық агенттік өкілдері мұнда инновациялық бизнес жоспарлардың республикалық байқау шарттарын түсіндіріп берді. Оңтүстік өнертапқыштары байқауға көптеген жобаларды ұсынып көрмек. Құрылыс, тамақ өнеркәсібі, ауыл шаруашылығы мен фармацевтика салаларында бірқатар жаңалықтарға қол жеткізген. Мәселен, ғалымдар жергілікті өзен көлдерде өсетін кәдімгі балдырларды өңдеп, одан құрамы бай биозат шығарған. Негізгі ерекшелігі өте жоғары құнарлығы. 60%-ын да астам ақуызы бар, әртүрлі витаминдер бар құрамында. Зерттеулер жүргіздік және өсімдіктер бойынша әртүрлі ауыл